Қазақстанда жасалған бүгін Астанада бас қосқан кәсіпкерлер өз өнімдерін көпшілікке ұсынды. Жергілікті үлесті дамыту жөніндегі ұлттық агенттігі ұйымдастырып жатқан шараға Қазақстанның түкпір-түкпірінен 100-ден астам компания қатысуда. Олардың ішінде ірі корпорациялармен қатар шағын және орта бизнес өкілдері де бар. Кәсіпкерлер бас қосуында шағын компания өкілдері өз тауарларын таныстырып, сауда-саттық келісім шарттарын жасасты. Мейдин Казахстан форумының қатысу мақсатымыз Қазақмысқа ең біріншіден қазақстандық өндірушілерге көмектесу, олардың ең жағдайларын білу, қандай сұрақтары бар бізге. Осы форумда қазақстандық өндірушілердің сұрақтарын қарастырамыз. Әлде содан қазақмыстың ішінде шешім шығарамыз. Мынадай бір құлағыш қашаулар алматылық кәсіпорында жасалады. Құрылғылар мұнайға және тау-кен өндіру саласында қолданылады. Бүгінде кәсіпорын өнімі шет елдерге экспортталуда. Ал еліміздегі мұнайшылар осындай құрылғыларды сонау Америкадан тасымалдайды. Яғни отандық өнімге деген сұраныс жоқ. Осы орайда қазір жергілікті қамтуды дамытудың ұлттық агенттігі осы мәселені қолға алып, шағын кәсіпорындарға барынша демеу көрсетуде. Жер қойнауындағы шығаратын мұнай-газ саласындағы көптеген компанияларға өзіміздің жаңағы өнімді қолдансын деген мақсатпен осы PVC қашуларын шығарып отырмыз.